Үйіміз бір күні құлап қалама деп қорқамыз. Астанадағы тұрғын үйлердің бірінде халық осылай деп шу шығарды. Олар мүлік иелері бірлестігінің жұмысына шағымданды. Айтуларынша жер асты көлік тұрағы апатты жағдайда, ал үйдің қасбеті опырылып жатыр дейді. Мүлік иелерінің бірлестігі бұған не дейді? Мәселенің жай жапсарын тілшіміз айтады. Сырты бүтін, іші түтін. Елорданың қақ ортасында жалтырап тұрған Гранд Астана тұрғын үй кешенінде мәселе шаш етектен. Тұрғындар 2007 жылы пайдалануға берілген үйдің әбден тозығы шыққанын айтып налайды. Үйдің іші сыртындағы қабырғалар опырылып, кіреберістегі баспалдақтар қирап жатыр. Ал жағдайды түзеуге мүлік иелерінің бірлестігі асығар емес дейді олар. Мына бұзылып жатқан үйді одан ары бұзуға шықты. Ешқандай жұмысын жасаған жоқ. Қыста суды өшіріп тастайды, ыстық суды өшіріп тастайды, суық суды өшіріп тастайды, светті өшіріп тастайды. Жиналсыз жаңағы целевой сбор жиналып, ешқандай ведомостьсіз, ешқандай неменесіз, просто әшейін жаңағы қолға жинап алды. Ол не деген сұмдық? Ал жер асты көлік тұрағының жағдайы тіпті мүшкіл. Тұраққа көлігін қою үшін әр адам 6000 теңге тапсырады, бірақ осыған дейін оң өзгеріс нәтиже көрмедік дейді. Мына жер құдды бір қорқынышты фильмдердегі көрініс сияқты. Бірақ бұл түсірілім алаңы емес. Бір кездері элиталы болып саналған тұрғын үйдің көлік тұрағы. Тұрақтың жағдайы жаға ұстатады. Қабырғалар қақырап жатыр, төбеден су тамшылап тұр. Амалғанша басқа орын болмаған соң тұрғындар көліктерін осында қоюға мәжбүр. Өткен жылы тұрғындардың бір бөлігі жиналыс ұйымдастырып, мүлік иелері бірлестігінің жаңа төрағасын сайлады. Алайда тұрғын үй кеңесінің өкілдері сотқа жүгініпті. Сот жаңа төрағаның сайлануын заңсыз деп таныған. 2024 жылдың қаңтарында ауданаралық сот хаттамаларымызды жоққа шығарды. Сөздерінше жиналысты МИП төрағасы ұйымдастырып, жаңа төрағаны өзі тағайындау керек екен. Заңда керісінше тұрғындар жиналысқа бастамашылық жасаса, онда олардың өздері оны жүргізуге және кез келген күн тәртібін қоюға құқылы емес пе? Сонда 300-ге тұрғынның дауысын елемегені ме? Жауаптылардың өз уәжі бар. Міндетімізді мінсіз атқарып отырмыз дейді. Сөздерінше тұрғындардан жинайтын 35 теңге көлеміндегі тариф ағымдағы шығындардан артылмайды. Ал көлік тұрағының осындай күйге түскеніне құрылыс компаниясы кінәлі екен. О баста тұрақтың құрылысы аяқталмай үй пайдалануға беріліпті. Қазір құрылыс компаниясы банкрот деп танылған. Теперь, значит, по поводу того, что тұрғындардың кейбірі қаражат тапсырмайды. 13 миллион теңге қарыз бар. Ал есепті міндетті түрде хабарландыру тақтайшасына іліп қоямыз. Тарифтерді көтергеніміз жоқ минималды көлемде. 2 жыл ішінде 32 жылу алмастырғыш ауыстырдық. Ол арзан тұрмайды. Біздің әдейі суды өшіріп тастайтынымыз жалған. Ондай мүмкіндігіміз жоқ. Мен де осы үйдің тұрғыны болғандықтан оның көркеюін қалаймын. Тұрғын үй айналасындағы дау-дамай күннен күнге шиеленісіп барады. Тәзір басылатын түрі жоқ. Енді бұл мәселені сот шешпек. Мөлдір Жаққан, Балан Жанғозин, Астана Таймс.